Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабақтың тақырыбы компьютерлік желілердің жұмыс істеу принциптері. Оқу мақсаттары компьютерлік желілер түрлерін анықтау, желілік компоненттердің мақсатын сипаттау. Біздер мектептен компьютерлік желілер деген тақырыппен таныс болдық. Жалпы желі дегеніміз не, соған тоқталып өтейік. Желі дегеніміз дербес компьютердің және компьютердің қосымша құрылғылары, принтер, модем, сонымен қатар есептеу құрылғыларының бір-бірімен байланысқан жиынын айтады. Желілер шағын немесе үлкен кабельдер арқылы тұрақты жалғанған, немесе телефон желілері мен сымсыз арналар уақытша жалғанған болуы мүмкін. Ең үлкен желі интернет. Ол бүкіл әлемдік желілер тобы болып табылады. Компьютерлік желілер дегеніміз не? Компьютерлік желілер дегеніміз ресурстарды, дисклерді, принтерлерді ортақ пайдалану мақсатында бір-бірімен мәлімет алмасу арналарымен байланысқан бірнеше компьютерлер тізбегі. Компьютерлік желі үлкен екі топқа бөлінеді. Бірінші жергілікті желі LAN, екінші ауқымдық желі WAN. Мысалы, бір бөлмедегі, немесе бір мекеменің ішіндегі, немесе завод бекеттерінің ішіндегі компьютердің арасындағы байланысқан желіні компьютерлік желі дейміз. Ауқымды желі бір мемлекет пен екінші мемлекет, немесе бір облыс пен екінші облыс арасындағы компьютерлердің арасындағы байланысқан желіні ауқымды желі дейміз. Бұл ең үлкен желі. Яғни шахандық желі деп те айтады. Бұл желілер өте үлкен және көпшілік қолданушыға арналғандықтан жалпыға бірдей қолжетімді және ашық болып келеді. Енді сіздердің назарларыңызға тақырыпқа сай видеороликті ұсынамын. Барлығына сәлем. Сіздермен жергілікті желіні ұйымдастыру қағидалары туралы әңгімелесеміз. Жергілікті аймақ желісі LAN. Кішкентай ғана аймақта алатын компьютер желісі. Жергілікті аймақ желілерінің басым бөлігі жалғыз құрылыммен немесе құрылымдар тобымен шектеледі. Алайда бір жергілікті аймақ желісі басқа жергілікті аймақ желілеріне кез келген қашықтықта арнаулы линиялар, телефон желілері және 3G немесе LTE сияқты радио толқындар арқылы қосылады. Жергілікті аймақ желілерінің арасындағы өзара байланыс кең ауқымды желі WAN деп аталады. Жергілікті аймақ желілері жұмыс станциялары мен жеке компьютерлерді қосады. Әрбір түйіннің жеке компьютер жергілікті аймақтық желіде бағдарламаларды орындайтын, сонымен қатар жергілікті желідегі кез келген құрылғыға және мәліметтерге қол жеткізе алатын өзінің жеке процессоры болады. Бұл дегеніміз көптеген пайдаланушылар лазерлік принтерлер сияқты қымбат құрылғылармен қатар деректерді де ортақ пайдалана алады. Сонымен бірге пайдаланушылар жергілікті аймақ желісінде электрондық хаттар жіберу немесе чат сеанстарында байланысу арқылы бір-бірімен хабарласа алады. Жергілікті аймақ желілері деректерді өте жылдам жиілікте, деректерді телефон желілері арқылы тасымалдағаннан әлдеқайда жылдам жиілікте тасымалдай алады. Бірақ қашықтықтары шектелген және бір жергілікті аймақ желісіне жалғанған компьютерлер санында шектеу бар. Жергілікті желі түрлері. Жергілікті желілердің негізгі технологиялары Ethernet, Token Ring және FDDI. Ethernet жергілікті желіде ең жиі пайдаланылатын технология болып табылады. Кейбір корпорациялар Token Ring технологиясын пайдаланады. FDDI кейде Ethernet немесе Token Ring жергілікті аймақ желілерін өзара байланыстырушы негізгі желі ретінде пайдаланылады. Жергілікті аймақ желісінің тағы бір технологиясы ArcNet. Жергілікті желіде жиі орнатылатын технология болып табылады. Әлі де өнеркәсіптік автоматтау өндірісінде пайдаланылуда. Келесі сипаттамалар бір жергілікті аймақ желісін басқасынан ажыратады. Топология – құрылғылардың желіде геометриялық орналасуы. Мысалы, құрылғылар сақина түрінде немесе тік сызық бойынша орналасуы мүмкін. Хаттамалар – деректерді жіберуге арналған ережелер мен кодтау сипаттамалары.
хаттамалар, сонымен бірге тең-бетең түйіндер немесе клиент-сервер құрылымын пайдаланатын желіні анықтайды. Тасымалдауыштар, құрылғыларды жұпталған сым, коаксиалды кабельдер немесе талшықтық оптикалық кабельдер арқылы қосуға болады. Кейбір желілер тасымалдауыштарды толығымен қолданбай, радио толқындар арқылы қосыла алады. Желідегі компьютердің екі қызметі бар: жұмыс станциясы және сервер. Жұмыс станциясы, егер компьютер ақпарат алу үшін және сервиспен басқа желідегі компьютермен байланысу түрін айтады. Сервер, егер компьютер басқа желідегі компьютерге ақпарат және сервис беруін айтады. Бұл жерде көріп отырғандай суретте жұмыс станциясы мен және сервер орналасқан. Осы сервер мен жұмыс станциясының арасындағы байланыстырушы құралдар бар. Бұл құралдарды желілік компоненттер деп атайды. Желілік компоненттің негізгі үш түріне тоқталып өтеміз. Жалпы желілік компоненттер, олар желінің негізгі құрастырушы болып табылады. Олардың әр қайсы маңызды және желілік компьютер арасындағы байланысты оңтайландыруды әр түрлі қызмет атқарады. Сырт келбеті бойынша бұл құрылғылар ұқсас болып келеді. Соларға жеке-жеке тоқталып өтейік. Бірінші – концентратор. Концентратор – коммутатор мен маршрутизатор мен салыстырғанда желідегі ең қарапайым және арзан құрылғы. Екінші – коммутатор. Көпір немесе switch деп атайды. Ол мәліметтер алмасу ортасын қолдану қағидасын сапалы есептеуіш желі құруға мүмкіндік береді. Үшінші – маршрутизатор. Бағдарлауыш, ағылшынша роутер деп атайды. Желілік топология негізінде және белгілі бір ережелерді басшылыққа ала отырып, желінің құрамдас бөліктеріне желілік деңгейдегі пакеттерді жіберу туралы шешім қабылдайтын желілік құрылғы. Келесі сіздерге тапсырма. Тақырыпқа сай тапсырма беріледі. Берілген желілік компоненттердің үш атауы берілген. Сіздер қызметтерін жазасыздар. Дескриптор концентратор қызметін жазады, коммутатор қызметін жазады, маршрутизатор қызметін жазады. Екінші тапсырма. Интернет желісін пайдаланып, байланыс арналарына жататын желілік сынның анықтамасын және түрлерін дәптерге жазындар. Дескриптор желілік сынның анықтамасын жазады, желілік сынның түрлерін жазады. Тақырып бойынша бекіту сұрақтары. Бірінші сұрақ. Компьютерлік желі дегеніміз не? Жақсы. Компьютерлік желілердің түрлері. Үшінші сұрақ. Компьютерлік желіні құру үшін қандай желілік компоненттер қажет екен? Өте жақсы. Бүгінгі тақырыпқа сай, мақсатқа толық жеттік пе, қарап шолып шығайық. Компьютерлік желілер түрлерін анықтау. Яғни, екі желі түрін анықтадық – жергілікті желі және ауқымды желі. Желілік компоненттердің мақсатын сипаттау. Яғни, оның үш түрін және оның қалай қайда қолданылатынын айтып өттік. Үй тапсырмасы – сабақ барысында берілген тапсырмаларды оқу, параграф 1-9-12 бет тақырыпты оқу. Назарларыңызға рахмет!